Қолдың сары майы керемет табиғи дәрмек. Қазақ дастарханынан қысы-жазы түспеген тағамның бірі қолдың сары майы. Астың да, нанның да дәмін келтірген майдың арнайы ерітілген түрі әсіресе қыста ерекше сұранысқа ие. Кейбір жерде күйдірілген деп аталатын бұл сары майды емдік мақсатта да қолдануға болады. Тең мөлшерде балға араластырылған күйдірілген сары май иммунитетті көтеретін мықты табиғи құрал. Ол үшін таңертең жылы сүтке араластырып аш қарынға ішсеңіз болғаны. Ол кеудедегі қақырықты босатады, ішектердің жиырылу қасиетін реттейді, іш қатуын болдырмайды, иммунитетті көтереді. Сүйектердің беріктігіне көмегі бар. Ағзаны зиянды қалдықтардан тазартады. Жасушаларды жаңарту арқылы ағзаны жасартады. Кемі 3-5 ай жалғастырған жағдайда атеросклерозға қарсы оң әсер байқалады. Қазақтардың қысты күні суықтап қалған балаға беретін ең бірінші дәрісі де осы май қосылған сүт екенін білеміз. Дәмі де сіңімді бұл сусын әлсіздікті жеңуге, ағзадағы суықтықты қууға қауқарлы. Бал қосылған қолдың сары майы жүйке мен иммундық жүйеге оңды әсер етеді. Күйдірілген сары май аюрведа әдісімен ем жасайтын үнді шипагерлерінің де басты қаруы. Олар тіпті тері мен шаш сұлулығын да осы әдіспен сақтайды екен. Жасы 60-тан асса да бетіне әжім, шашына ақ түспеген, көзі өткір, тісі сау, қимыл қозғалысы еркін үнді бишілерінің бірі Ресейдің әйелдерге арналған